Саламатсыздар окуучулар. Бүгүнкү тагырып рационал сандарды көбөйтүү. Таңбалар ар түрлүү 2 санды көбөйтүү дейт. Таңбалар ар түрлүү 2 санды көбөйтүү үчүн осы сандардын модулдерин көбөйтүп, көбөйтүндөрүн мааниндин алдына терс таңбасын коюу керек дейт. Таңбалар ар түрлүү 2 сандардын көбөйтүндүсү терс маани берет дейт. Эсептеп көрөйүк энди. Мисалы бизге минус 4-тү 3-кө көбөйт дейт. Эгер санды көбөйткен кезде булай эсептейтин едик алдында. Сонда 3 ирет кос дегенди билдиреди, 3-кө көбөйт деген. Сонда минус 12 деген чыгат. Сонда бизде мына формула чыгат. Минус көбөйтүлгөн плюс ол минусту берет, плюс көбөйтүлгөн минус минусту берет. Сонда биз булай эсептеп кете беребиз. Мисалы минус 2-ни көбөйт 2-ге десе 4 деп көбөйтөбүз. Таңбалар көбөйтүлгөндө ол минус берет. 2 санынын таңбасы оң сан, яны плюс. Мисалы 3-тү көбөйтөмүн. 3-тү көбөйтөмүн минус 5-ке болсун. Сонда 15 деп көбөйтөмүн, таңба терс. Сонда таңба ар түрлүү болгондо ар качан терс сан чыгат дегенди билдирет. Келеси, 2 терс сандарды көбөйтүү үчүн ошо сандардын модулдерин көбөйтүү керек дейт. Бизге былай деп тур энди. Мына жерге мисал келтиретин болсак, минус 3 көбөйтүлгөн минус 4 болсо 12 деген чыгат. Таңба плюс берет. Яны ол жазылмайт. Мисалы минус 5 көбөйтүлгөн минус 3 болсун 15 болады, таңбасы плюс, бірақ ол жазылмайды. Сонда бізде мына формуланы ескереміз. Егер 2 терс сан көбейтілсе, ол плюс шығады дегенді білдіреді. Егер терс сандардың, егер терс көбейткіштер саны тақ сан болса, көбейтінің мәні терс сан болады дейді. Яғни бізге былай деп тұр енді, бұны қалай түсінеміз. Мысалы, минус 2-нің бір 3 деген дәрежесі болсын. 3 деген дәреже минус 2-ні 3 рет көбейт дегенді білдіреді. Міне, минус 2-ні 3 рет көбейтеміз. Сонда 2-ні 3 рет көбейтсеміз 8 шығады. Енді таңба не болады? Көбейтінсі теріс болады деп отыр. Таңбасы теріс деп отыр. Яғни минус пен минусты көбейтсем плюс шығады. Кейін мына жерде минус бар. Таңбалар ар түрлі көбейтілген теріс шығады. Сонда біз мына дәреже бойынша анықтай саламыз. Мысалы минус 2-нің минус 2-нің 5 деген дәрежесін тап десе, мысалы ол кезде минус 2-ні 5 рет көбейтеміз деп өтетін едік 5-ші сыныпта. Сонымен 32 деп айтатын едік, бірақ таңбасын анықтағанда теріс деп ала саламыз. Мына дәрежеге қараймыз. Егер дәреже тақ болса теріс болады. Немесе минус 2-нің қандай да бір үлкен дәрежесі болсын бізде, мысалы 7 деген сияқты ма, ол кезде де дәреже не болады? Минус 2 болады. Мынаны 4-ке көбейтсек 128 деген шығады екен. Егер көбейткіштердің кемінде біреуі 0 болса дейді, көбейтін мәні 0-ге болады деп отыр мына жерде. 0 кез келген санға көбейтсек 0 шығады ғой. Мына жерде де. Енді мынау теңдеуге байланысты. 0-ге тең емес деп алыпты да, сонымен x тең минус 4 деп есептепті. Енді есептер шығаруды бастайық. Көбейтуді орындаңдар дейді. Бірінші есепте былай берілген: минус 15 көбейтілген минус 6. Сонда көбейтетін болсам 90 шығады. Теріс сандардың көбейтіндісі плюс болады. Бірақ ол жазылмайды. Сонда біз жауапқа жазғанда тек мынаны жазамыз. Мынаны жазылмайды, мынау жазылмайды. Ойда ұстаймыз. Екінші. 2 көбейтілген минус 35. 70 болады бірінші көбейтіп аламыз. Енді таңбасы. 2-нің таңбасы жоқ болса ол да плюс болады. Бізде плюс көбейтілген минус ол нені береді? Минусты береді. Минус көбейтілген плюс нені береді ол? Минусты береді.
Минус көбейтілген минус ол плюсті береді. Плюс көбейтілген плюс нені береді? Ол да плюсті береді. Осы ережені сақтау керек бізде есепте көріп, есептегенде. Сонда минус 70 деген шығады. Енді үшіншісінде минус 12 көбейтілген минус 7. Бірінші көбейтеміз 84 болады. Екі теріс сан көбейткенде плюс болады. Мына жер. Бірақ біз жазғанда плюс 84 деп жазамыз. Мынау жазылмайды. Дәптерге жазғанда жазылмаймыз мынау. Мынаны жазып кете береміз. Төртінші. Минус 27 көбейтілген 0. 0 кез келген санға көбейтсек 0 болады. Бесінші. 24 көбейтілген минус 9. Көбейтетін болсақ 180. 216. Таңба теріс болады. 24-тің таңбасы 10 дегенді білдіреді. Келесі 6-ші. Минус 0.18 көбейтілген 6. Көбейтетін болсам 4.18 болады. Таңба теріс болады. Қалғандарды осыған ұқсайтын есептер енді. Мына ережені сақ, бізде мына ережені жаттап алу керек. Келесі көбейтіндіні табыңдар дейді. Бірінші есептен бастасақ, минус 1.9 көбейтілген 0.16 тең. Бұны қалай көбейтеміз? Ондық бөлшекті ондық бөлшекке көбейткенде былай жазамыз. 4 5 ойда 6 ойдағы мен 11 көбейтемін 0 көбейтемін 0 қосамыз. 4 1 1 санаймен 1 2 яғни өтірден кейін бір сан бар, өтірден кейін бір сан, яғни бірге бір тоқсан екі сан, соңынан санаймын бір, екі деген қайырам. Сонда бір бүтін жүзден 14 болады, минус пен плюсті көбейтсек, мына жерде минус шығады екен сонда. Мына жер минус болады. Келесі екінші, мына жерде минус бар. 6.5 көбейтілген, минус 30.8 тең болады. Сонда 30.8-ді 6.5-ке көбейтеміз. 0, 4 ойда, сонымен 4 болады, мына жерде 15. Көбейтемін 8, 4, 18. Қосамыз енді. 0-дің өзі түседі, 2, 1 ойда, 3, 1 ойда, 3, 1 ойда, 2. Санаймын 1 сан, өтірден кейін 1, өтірден кейін 2-ші. Демек өтірі мына жерден қойылады. Сонда жауабы 200.10-2. Мына 0 жазбаймыз. Енді таңбаға назар аударамыз. Мынаның таңбасы плюс болып тұр, мынау минус болып тұр. Плюс пен минус көбейтілгенде минус деген сан шығады. Таңба минус болады. Келесі 3-ті мына жоғары жаққа жазайын. Минус 18.3 көбейтілген минус 5.4 көбейту керек. 18.3-ті 5.4-ке көбейтеміз. 2 1 ойда 32 33 3 ойда 4 7 5 1 ойда 41 4 ойда 5 ойдағымен 9 қосу. 2 8 8 9 санайын 1, 2 санынан кейін қайырам, сонда 98 бүтін 182 деген шығады екен. 2 теріс сан көбейтілсе, онда ол плюсті береді, бірақ жазбайсыңдар мына жерге. Келесі мысалы 7-ні көрсетейін. 0.18 көбейтілген минус 1 бөлінген 2 қалай болады? Енді бұл таңба теріс болады бірінші. Енді 0.18 1-ге көбейт, 2-ге бөлсем 0.14 деген шығады. Келесі 8-де. Мына жерде 8 минус 3 бөлінген 5 көбейтілген 0.75. Бұны былай есептесек болады. Таңба әртүрлі болса теріс шығады. Сонда 3-тің 5-ке қатынасы, мына 0.75-ті ол 3 бөлінген 4 дегенді білдіреді. Демек 3-ті 3-ге көбейтсем 9, 5-ті 4-ке көбейтсем 20. 9-ды 20-ға бөлсем 0.145 деген шығады екен. Келесі 9-ыншы есеп. Минус 0.4 көбейтілген, минус 1 бөлінген 10.
таңба 10 болады. Бөлетін болсам 0,100-ден 4, яғни 0,14-ті 1-ге көбейт, 10-ға бөліп отырмын да. Сонда 0,100-ден 4 деген шығады екен. Өрнектің мәнін табыңдар дейді. 1-ді көрсетейін. Минус 11-дің квадраты деген не ол? Минус 11-ді бір-біріне көбейт дегенді білдіреді. Сонда 121 шығады, таңба 10 болады, бірақ 10 сан жазылмайды мына жерде. Минус мен минус көбейтіндісі ол плюсті береді. Енді 2 де дәл осыған ұқсас, минус 0,7 квадрат деген, минус 0,7 көбейтілген, минус 0,7. Сонда 0,100-ден 49, таңба 10 деген білдіреді. Енді қалғандарда осыған ұқсайды, енді дәреже теріс жағдайын көрсетейін, мысалы 4-ті көрсетейін. Минус 4-тің 3 деген дәрежесі. Ол минус 4-ті 3 рет көбейт дегенді білдіреді. Бұл жерде көбейту. Бірінші мына таңбаларды көбейтсем, минус пен минусты көбейтсем не шығады? Плюс шығады. Кейін мына жерде минус бар. Минус пен минусты көбейттім, плюс шықты. Плюс пен минусты көбейтсем минус болады. 4-ті 3 рет көбейтсем 64 шығады. Мына дәрежеге қарайсыңдар. Егер дәреже тақ болса, оны терістеп ала саласыңдар. Ойланбастан алуға болады. Енді мысалы 5-ті көрсетейін енді. Минус 0,2-нің 3 деген дәрежесі. Минус 0,2-ні 3 рет көбейтеміз ғой. Сонда 8 болады. Мына жерде аласылады екенбіз, таңба теріс шығады. 20 көбейтсек те осы шығады. Келесі 7-ші есеп жазып көрейік. Мына жерде минус 10-ның 2 дәрежесі қосылған 97 деп отыр. Енді жоп дәреже болса 10 сан болады. 10-ның квадраты деген сөз 10-ды 10-ға көбейт дегенді білдіреді. Ол 100 дегенді білдіреді. Таңба плюс қосатын болсам 197 шығады екен. Келесі 8-де минус 0,9-ның квадраты азайтылған 1. 9-ның квадраты 81. Ал 0,19-ның квадраты 0,181 дегенді білдіреді. Дәреже жұп сан болғандықтан плюс сан шығады, азайтылған 1. Енді мынау қалай болады, қазір көрсетейін. Екеуін салыстыратын болсам 1 үлкен. Демек 1-ден азайтқаның қайда бізде? 1-ден азайтамын, 0,181. Мына жерде өтір қойып, 0-дер қоясам. Сонда 10-нан 1-ді азайтамын, 9. Мына жерде 9-ға қалған еді, 9-дан 8-ге қосам 1, мына жерде 0 қалды. Демек 0,119. 1 мен 0,181-ді салыстырсам 1 үлкен, демек соның таңбасы қойылатын еді алдыңғы тақырыптарда. Келесі 9-ші есепті көрсетейік. Минус 2 бөлінген 3-тің кубы азайтылған 1 болып отыр екен. Бұны есептесек таңба теріс болады деп дәрежеге қарап біле саламыз. 2-нің 3 дәрежесі. Немесе мен көрсетейін бұны, ерінбей көрсете салайын. 2 бөлінген 3, көбейтілген 2 бөлінген 3, көбейтілген 2 бөлінген 3 таңба мен теріс азайтылған 1. Енді осыны есептесек, 2-ні 3 рет көбейтсек 8 шығады, 3-ті 3 рет көбейтсек 27 шығады, таңба теріс мен жерде минус 1. Таңбалар бірдей болса қосылады, таңба сақталатын еді. Мынау дұрыс бөлшек болып тұр әзірге. Демек мен былай жазсам 1 бүтін деп аласылады екен. Болды. Салыстырыңыздар депті. Салыстырғанда біз тек қана дәрежесіне қарап анықтауға болады. Мысалы дәреже тақ болса, демек теріс сан шығады. Теріс сан мен 10 санын салыстырсақ, 10 сан үлкен болады. Демек мынау үлкен. Мына жерде 10 сан болады, 10 сан болады. Демек екеуі тең екен. Мынада 10 сан, мынада теріс сан. Демек 10 сан үлкен болады. Мына жерде екеуі, мынау оң сан, мынау теріс сан, демек мынау үлкен болады. Мынау екеуі де бірдей болып отыр екен, тең болады. Мынада оң сан, мынада теріс сан, демек мынау үлкен болады екен. Тек дәрежеге қарап анықтай таба салдық. Өрнектің мәнін табыңдар дейді. Бірді көрсетейін, мысалы 3,126x деп отыр. Осыны есептеу керек. 3,126x-тің мәнін қоямын. X-тің орнына жерге қоямын, мынаны апарып қоямын.
Демек 10'a көбейткенде былай өтір 10'a жылжитын еді. Бірге таңба мына теріс, мына 10. Демек мына жер теріс шығады екен. Плюс көбейтілген минус ол минусты береді. Келесі екінші есепте 2 бөлінген 11 x қосылған y тең 2 бөлінген 11 көбейту x-тің орнына минус 13 жазам, y-тің орнына 2 жазам. Таңбалар әр түрлі болса азайтылады. 11 болады. Үлкен таңбас қойылады. Яғни минус 11. Демек номиналы қысқарады 1-1. Сонымен жауабы минус 2 деген шығады екен. Минус 2 қайдан шығады? Мынау минус, мынау таңба плюс. Плюс пен минусты көбейтсек минус шығады. Келесі үшінші есепте минус 0,18 x y берілген. Минус 0,18 x-тің мәні минус 10. Y-тің мәні минус 0,15 тең. Демек 0,18 мен 10-ды көбейтсем 8 шығады. Таңбасы 10 болады. Соны көбейтемін минус 0,15-ке. Бұны көбейтетін болсам 4 шығады. Таңба теріс шығады. Себебі 8-дің таңбасы 10, мынау теріс болып отыр. Теріс болады екен. Төртіншісі минус 3 бөлінген 4. Y 3 бөлінген 4. X-тің мәні 5. Y-тің мәні 13. Демек мына жерде 8 болады теріс таңбамен. Таңбалар көбейтіп бөлетін болсам 6 шығады. Мына жерде таңба плюс болады. Келесі бұл қалай есептелінеді? Тек сандарды көбейте саламыз болды. Мысалы 8-ді 3-ке көбейтеміз. Сонда 24 шығады. А-ның өзін жазам. Мен таңбаға назар аударам. Мынау таңба теріс, мына жерде плюс. Демек минус болады. Плюс пен минусты көбейтсек минус шығады. Екінші есепте минус 5 көбейтілген 3 бөлінген 10. Мына жерде b 15 болады. Мынаны көбейтетін болсам 1-ші 3 пен 5-ті кейін бөлетін болсам 1,15 b деген шығады. Таңба теріс. Мыналардың таңбалары оң. Оң сандар мен теріс сандарды көбейтсек теріс сан болады екен. Келесі үшінші есепте минус 7 с көбейтілген минус 3 д. 3 пен 7-ні көбейтемін 21, таңбаларын көбейтемін плюс, ол жазылмайды, с д деп ала салады екенбіз. Төртінші минус 8 с көбейтілген минус 3 бөлінген 4 д болып отыр екен. Демек таңбаның екі теріс таңба плюс болады. 24-ті 4-ке бөлсем 6 с д деген шығады екен. Қалғандарда осыған ұқсайсыз. Назарларыңызға рахмет. Осымен сабақ аяқталды.